Біздің түсірілім топтарымыз бүгін күні бойы тікелей эфирде жұмыс істеп жатқанын естеріңізге сала кетейік. Қазіргі сәтте қаладағы нөмірі 375-ші дауыс беру учаскесінде тілшіміз Асқар Тәжей бізбен байланысқа шыққалы тұр. Асқар, учаскеде дауыс беру барысы қалай? Эфирдесің. Келген адам жібере беріңіздер, кедер келтірмей қойыңыздар. Шығындай. Қайырлы кеш студия. Дәл осы сәтте мен нөмірі 375-ші дауыс беру учаскесінен байланысқа шығып тұрмын. Қазіргі уақытта референдум учаскелеріне келіп, өз белсенділігін танытып жатқан қала тұрғындары сәл саябырсыз десек болады. Олай дейтініміз бізге жеткен дерек бойынша дауыс берушілердің басым бөлігі түске дейін конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі референдумға келіп, өз таңдауларын жасаған. Өз дауысын бергендердің бірі белгілі дінтанушы теолог Бақтияр Оспанов. Бақтияр мырза, конституциялық түзетулердің негізгі идеясы мемлекеттік құрылыс нысанын өзгерту екенін білеміз. Бұл ретте сіздің пікіріңіз қандай? Енді бұл халықтың қалауы осылай болды ғой. Хан қаласа, жаңағы халық қаласа, хан жалғыз атын сояды дейді. Осындай халықтың үндеуіне, халықтың жалпы тілеуіне құлақ асып осындай референдумды өткізіп жатыр. Бұндағы өзгерістер бізге оң шешім береді деген ниетпен келіп жатырмыз. Жалпы осы дауыс беруде біз енді көп жерде кенже қалып жатамыз. Ой, кімге осы керек дейсің бе, менің дауысым деген сияқты бір сондай бір немқұрайлылық бар. Бірақ сонда да болса белсенді азаматтар, елім деген, елдің болашағы деген азаматтар осы нәрсеге келіп атсалысып жатыр таң еткеннен бері. Міне біз де соның қатарындамыз. Енді елдің болашағы үшін, жалпы елдің ертеңі үшін тың өзгерістер, жаңа бір серпін береді деген дүниемен, сондай сеніммен ниет қылып келіп жатырмыз. Алла тілеуімізді қабыл етсін. Алла тағала осы халықтың қалап, ниет қылып жасап жатқан дүниелерін, еліміздің ертеңі берекелі болсын деп ниеттеміз иншалла. Өзіңіз таңдау жасадыңыз, жалпы отбасыңыз мұндай науқандарда белсенді ме? Менің отбасым жеке өз әулетімізбен осындай науқандарда белсенді. Бүгін енді біз сыртта жұмыс істеп жүрген едік, сондықтан түс ауа келіп жатырмыз. Жалпы негізі таңертеңнен бастап келеміз. Бала шағамызбен бұндай нәрселерді енді. Болашақта біз демократиялық қоғам құрамыз десек, осындай сайлауларда әрбір адамның дауысы өзінің ел үшін керек екендігін сезіну үшін мен әдейілеп балдарымды ертіп келем көп жерде. Аға, уақыт бөліп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Енді ресми дерекке назар аударсақ, біз тұрған учаскеде 2456 дауыс беруші тіркелсе, денсаулық жағдайына байланысты 5 адам үйден өз таңдауын жасауға өтініш қалдырып таңдау жасаған. Сонымен бірге мұнда 10 байқаушы саяси процестің өту заңдылығын қадағалап отыр. Байқаушылар қазіргі уақытқа дейін заң бұзушылықтар болмаған хабарлады. Осыған дейін учаскелік референдум комиссиясының төрағасы Шарбану Әділбаевамен тілдескен едік. Нөмірі 375-ші референдум учаскесінде 85 жастағы ең қарт дауыс беруші ел үшін маңызды күні өз таңдауын жасаған екен. Ал қазір учаскелік референдум комиссиясының мүшелері үйден дауыс беретін азаматтардың жартысынан көбін аралап болды деген ақпарат беріп жатыр. Студия, мендегі бар ақпарат осы. Рахмет.